Алматы әкімдігі Париждегі паралимпиадаға қатысқан алматылық спортшы Камила Досмалованы марапаттады. Пара таэквондошыны қала әкімінің орынбасары Бейбіт Шаханов құттықтап, толағай табыс тіледі. Ел намысын қорғауға барын салған аруға бір бөлмелі пәтердің кілтімен 2 миллион теңгенің сертификаты табысталды. Спортшының бапкеріне де шахар әкімінің атынан 1,5 миллион теңгенің сертификаты берілді. Бүгін бізді Алматы қаласының әкімдігіне шақырып, арнайы сый құрмет көрсетіп жатыр. Көрсеткен сый құрметтеріне және де мен қанша жылғы еңбегімді бағалағанына үлкен алғысым білдіремін. Өте қуаныштымын. Осындай пара спортшылардың жүлделі орын алмасам да, енді осындай құрмет көрсетіп, мен үшін барынша қандай көмек керек деп сұрақ қойып, маған қажетті көмек көрсеткеніне үлкен алғысымды білдіремін. Айта кетейік, байрақты бәсеке Парижде 28 тамыз бен 8 қыркүйек аралығында өтті. Дүбірлі додада 44 спортшымыз бақ сынап, 9-ы жүлделі қайтты. Нәтижесінде паралимпиадашылар бұған дейінгі рекордты жаңартты.